Ресей тарапы шегірткемен күресу үшін Қазақстанның тәжірибесін зерттейтін болды. Өйткені біз бұл мәселеде көршімізге қарағанда көшілгеріміз. Алайда соңғы жылдары еліміз Ресейдің бізбен шекаралас облыстарынан ұшып келетін зиянкестерден жапа шегіп отыр. Себебі Қазақстанда шегірткемен күресті мемлекет мойнына алса, Ресей жағында бұл мәселемен әрбір шаруа өз бетінше айналысады. Яғни жұмыс жүйелі түрде жүргізілмейді деген сөз. Сондықтан тараптар бұл зиянкеспен бірлесіп күресуі қажет. Ресейге жұмыс сапарымен барған Қазақстанның ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков әріптесі Николай Федоровпен келіссөздер жүргізіп, осындай уағдаластыққа қол жеткізді. Кездесуде Қазақстан, Ресей және Украина елдерінің арасындағы астық экспорттаушылар пулын құру мәселесі де қаралды. Біздің астық нарығымызды жүйелі түрде жұмыс істеуіне біз мүдделіміз. Сондықтан осылай бір жерден ортақтасып шешілген сұрақтар көбейетін болса, онда әрине барлық осы үш елімізге де оң пайдасы тиеді деп отырмыз. Бірақ әлі де бұл нақты бір қандай шешімдер, нақты бір механизмдер ұсынылып жатқан жоқ. Біз оны талқылауға дайынбыз деп келістік.